Германияның өндіріс саласындағы алпауыттардың бірі Siemens концерні қызметкерлерін жаппай жұмыстан босатып жатқаны жайлы мәлімдеді. Қысқарту туралы хабарламаларды дүние жүзі бойынша бас аяғы 8 мыңға жуық адам алған. Олардың 3 мыңнан астамы германиялық мамандар. Бүгінгі таңда Siemens-тің Erlanger қаласындағы бөлімшесінде 900 қызметкер қысқартылып жұмыстан шығарылмақ. Корпорация басшылығы қызметкерлер санын азайту арқылы 1 миллиард еуроға жуық қаражатты үнемдеуді жоспарлап отыр. Үнемделген ақша инновациялық жобаларға жұмсалмақ. Жалпы соңғы жылдары бұл концернің табысы айтарлықтай азайған. Былтыр транспорттық құрал жабдық пен электротехникаларын шығаратын корпорация 71 миллиард еуродан астам пайда тапқан. Жыл сайын компанияның кірісі 1-2 миллиардқа кеміп келеді.